Сәйгілік семантикасы Астанада тұңғыш президент мұражайында суретші публицист Жеңіс Көкенұлының көрмесі ашылды. Көрмеде жылқы бейнесі сомдалған 50 туынды қойылды. Бұл шығармалардың барлығы 2006-2013 жылдар аралығында салынған. Олардың қатарындағы ең ерекшесі бәсіре. Автордың айтуынша туындыны салуға бір жыл уақыт кеткен. Жеңіс Көкенұлының еңбектері 1988 жылдан бері еліміздегі сондай-ақ ақш, Германия, Түркия елдерінде көрмелерге қатысқан. Ал өткен жылы суретші Ақзер кітап жарыққа шығарады. Бұл жинаққа қазақтың бейнелеу әлемі, қазақ суретшілерінің шығармашылық болмысы туралы публицистикалық еңбектер енген. Бұл қазақтың, біздің қазақ халқымыздың күні кешегі 19-шы ғасырға дейін алып келіп, бізді өркениетке іліндіріп жүретін жануар болатын болса, енді мені мына ғасырда алдыға қарай алып кететін де осы жануар ғой деп, жылқы ғой деп ойлаймын. Себебі бұл жерде басқа суретшілерден үлкен ерекшелігі, басқа әріптестерім бұл бәйге болмаса қызғуы сияқты атқа мінгізіп адамды салатын болса, мен бұл жерде жылқыны адам деңгейіне көтердім.